Доллар тағы да өсіп жатыр. Қазақстан қор биржасындағы бүгінгі сауда саттықта ақшақшасының құны көтеріліп, айырбастау орындарында 509 теңгеден сатылып жатыр. Бұл өткен аптамен салыстырғанда 8 теңгеге қымбат. Ең қымбат доллар қазір Алматыда. Мұндағы айырбастау орындарындағы баға 509 теңге 50 тиын. Қалған аймақтарда 1-2 теңге арзанырақ. Ал Ұлттық банк бекіткен курс 498 теңге 50 тиын. Еурода өскен айырбас орында 527 теңгеден алып, 530-дан сатылып жатыр.